Үйіміздің ішкі көрінісімен таныс болатын болсақ, осындай үлкен кіреберіс, осы маңға дейін кафельденген. Пәтеріміздің оң жақ бөлігінде зал, ас бөлмесі және де спальня. Қонақ бөлмесін бастайтын болсақ, ремонты өте жақсы. Еденіміз линолеум, шарларымыз обойланған, натяжной потолок. Және тереземіз аула жақ бөлігіне қарайды. Келесі бөлмеміз ас бөлмесі. Көріп тұрғандарыңыздай, ремонты өте жақсы. Еденіміз линолеум, жарларымыз обойланған. Және де осындай біздің балконымыз бар. Шағын тереземіз аула жақ бетіне қарайды. Және кіреберіс коридорымызда осындай гардеробымыз бар. Ремонты өте жақсы. Келесі бөлме спальня. Көріп тұрғандарыңыздай, ремонты өте жақсы. Жарларымыз обойланған, еденіміз линолеум, тереземіз көше жақ бетіне қарайды. Бұл үйдің екі жақ бетіне де қарайды терезелеріміз. Осы үй туралы толық ақпарат білгілеріңіз келсе, көрсетілген нөмірге хабарласуыңызды өтінеміз.